Армысыздар, достар! Сегодня мы с вами научимся сказать слово «потому что» на казахском языке. Для этого мы будем использовать союзы «өйткені», «себебі», «неге десең». Но наиболее часто употребляется союз «өйткені». Давайте посмотрим примеры. Бүгін жұмысқа бармаймын. Сегодня не пойду на работу. Неге? Почему? Өйткені ауырып жатырмын. Потому что болею. Ол ертең келмейді. Себебі пойызға билет жоқ. Он завтра не приедет, потому что нет билетов на поезд. Здесь союз «себебі» можно заменить союзом «өйткені». Ол ертең келмейді, өйткені пойызға билет жоқ. Менде ақша жоқ. Неге десеңіз, жұмсап қойдым. У меня нет денег, потому что я потратила. То же самое можно сказать: менде ақша жоқ, өйткені жұмсап қойдым. На этом мы сегодняшний урок завершаем, а в следующий раз у нас будут другие темы. Поэтому не пропускайте уроки, подписывайтесь на канал. Келесі кездескенше!